Каскадер. Бұл сөзді естіген адамның көз алдына бірден экшн жанры және де қауіпті түріктер елестейді. Олардың не өздері, не атақтар шықпайды, есесіне олар киноның өте әсерлі шығуына тер төгетін мамандар. Бағдарламаның бүгінгі кейіпкері шетелдік белгілі киностудиялармен бірлесіп жұмыс істейтін және де Намыт каскадерлар тобының жетекшісі Жайдарбек Күнғожин. Қалыңыз қалай аға? Жақсы, рахмет. Енді күн тәртібіңіздегі түсірілімнің жаңа көптігін білеміз, соған қарамастан бізге сұхбатқа келіскеніңіз үшін алғыс айтамыз. Жалпы, мысалы, бір күнде 24 сағат бар десек, бір жылда 365 күн бар десек, соның қанша уақыты түсірілім алаңында өтеді? Енді, мысалы, бір күнде 12 сағат, 13 сағатта жұмыс істейміз. Бір жылда енді білмеймін, бір 8 ай, 9 айдай жұмыс істейміз ғой. Тынбай? Тынбай. Күні түні? Иә, өйткені әртүрлі фильмдер болады, бізде енді бір фильм болмайды, 3-4 фильм. Содан біреуінде мысалы каскадерде жоқ болса, уже басқасына барып, басқасына істей береміз, сондықтан тоқтамаймыз. Тоқтамай істей береміз. Сол 12 сағат былай сөйлемшін площадкада, бірақ енді одан да көбірек істей береміз. 13-14 сағат жұмыс істегеніміз болды, 16 сағат жұмыс істегеніміз болды, сондай да болады. Енді өміріңіздің басым бөлігі түсірілім алаңында өтеді деуге болады, иә? Иә, әрине. Енді жалпы сізге сұхбатқа келерде қандай сұрақтан бастасам екен деген сан сауал жаңағы санамда болды. Себебі әрбір сұрақ мен үшін қызықты болды да, сондықтан ойлана келе, толғана келе, жалпы бұл салаға қалай келдіңіз, басы қалай басталды деген сауалға тоқталдым. Әңгімен әрден бастайықшы. Мен 91 жылы Сазгуд циркқа бардым, Москваға, өйткені ол кезде ақ адам жұмыс істеп жатқан, аттармен, конна акробатика дейді, оны циркта джигитовка. Сонда барғам. Одан кейін 92 жылы бізді Қазақстанға қайтарды, Развал Сойлы болған соң, жан жаққа қайтарып, біз Алматыға келдік. Алматыға келген соң, сол 92 жылы осы жақта бір каскадерді істеп жатқан Қырғызстаннан. Ол кезде бұл жерде Қазақстан тобы болған жоқ. 2-3 бала ғана Қазақстаннан істеп, тобы өзі Қырғызстаннан болған. Содар мені киноға шақырып, бізге атты отыратын жақсы, жақсы атты отыратын жігіт керек деп сиемкаға шақырып жүрдім. Бірақ мен оны енді былай сиемка қиындау болды маған. Өйткені циркта басқаша, онда дисциплина бар, таза жүресің, мысалы тренировканы жасадың, одан кейін спорт залға барасың. Мына жақта күндіз түні атпен, суық, тамақтар онша емес, қиындау болды 92 жылы. Бірақ ұнады. Сосын 2000 жылы мен өз тобымды аштым циркта. Аттармен, конна акробатика өз тобымды ашып, қол астында 9 адам болған. Сосын ойланғам, мен Қазақстанда каскадерлік тобы жоқ. Қырғызстаннан келіп істеп жатыр, Ресейден келіп істеп жатыр, бізде ондай топ жоқ деп. Сосын балалармен ақылдасып, біз осындай топ ашайық. Енді циркта бәрін істедік, күміс алдық, алтын алдық, престижді фестивальдарда жақсы істеп, енді ары қарай бірдеме істейік, осындай каскадерствоға кірісейік, топ ашайық деп. Өйткені ол кезде және қайта Развал Союздан кейін кино түсіріл бастады. Сериал, кино. Сол балалармен ақылдасып 2000 жылы өз тобымды аштым, Намат деген. Ақырындап каскадерлікке айналыстық, үйрендік. Ол кезде енді ешкім былай үйрете алмайды. Видеоны қарайсың, кейде қырғыз жігіттермен площадка барын, одан трюктарын қалай жасаған қарайсың, үйренесің. Енді бірақ цирк өте көмектесті, өйткені акробатика істеген адамдар, енді аттың құлағында ойнаған жігіттер каскадерлікте тез үйренеді. Аттан құлау, аттан секіріп міне ол. Бірақ бәрбірде ол сіздің бір балалық шағыңызда бір негіз қаланған болар, иә? Себебі жаңа циркқа келесі
осындай мысалы атқа мінудің өзі, шабудың өзі, онда неше түрлі жаңағы трюктарды көрсетудің өзінде бір бала күнгі бір тәжірибе жатқан болар, иә? Иә, әрине. Бала күніңізде жалпы спортпен шұғылданып, немесе жаңағы атқа мініп? Иә, ауылда онда енді спорт жағы болған жоқ. Атты жылқымен жақын болғам. Жылқы маған өте ұнайды. Сондықтан мүмкін осыған келген шығармын. Мысалы, сіз қазір қалыптасқан каскадерсіз, иә? Енді бұл каскадерлық деген бұл тәжірибемен келетін нәрсе ма? Жоқ әлде бір ол каскадердің бойында бір туа біткен бір төзімділік деген сияқты бір ерекше қасиеттер болу керек пе? Енді мен ойлаймын, әрине қасиеттер болу керек. Енді көп балалар келеді, үйренеді, мысалы, каскадер боламыз деп, көп шыдамайды, кейбірдеріне ұнамайды, кейбірдері бір жерге травма алған соң кетіп қалады. Енді бұл қиын профессия ғой. Қауіпті профессия, сондықтан мен ойлаймын, келген осы профессияға келген адамдар ерекше жігіттер, ерекше қыздар. Мынандай профессияға бәрі келе алмайды. Әрине, бұл қиын жұмыс қой. Көбінің әкешелері жібермейді, мысалы, былай соғылып қаласың, бір жерің сынады, не деп. Сізге олай қарсы болған жоқ па? Келем дегеніңіз. Жалпы атанаңыз кім еді? Туған ауылыңызды айтып өтсеңіз, иә? Семей облысы, Октябрьск деген бір ауыл болған, Шар ауданынан алыс емес. Бірақ енді әкешем ерте кетті ол кісілер. Сондықтан мен әскерге кеткенде әкешем болған жоқ. Әскерден кейін келген соң осы сразу Москвеге барып, ағадарымның қасына сол Жигитовқа үйренгем. Енді ағадарым айтатын, сен оны не қыласың, циркте істеп жүрсің, трюктар жасайсың, жақсың, ведущий, артистсің, каскадер не қыласың, олар сынады, қиын жұмыстар қиын. Бірақ енді өзім ойлағам, осылай ары қарай жүру керек. Өйткені, мысалы, мына каскадердермен жүргенде ол кезде қырғыз жігіттермен жүргенде ойлайтын, мына жерге дисциплина керек, басқаша трюк жасау керек. Көбірек тренировка керек деп өзім ойлап жүргем сол кезде, сол жігіттермен жүргенде. Сондықтан енді апайларымды айтатын, бірақ каскадерстан не қыласың, көріп атсын, ана жер, мына бала қолын сындырды, ана бала аяғын сындырды, сен де бірдеме болып қала деп. Енді әрине ол кісілер ойлап жүрді ғой, бірдеме болып қала ма деп. Енді бірақ енді бұл профессияда енді олсыз болмайды. Ондайдар болып атады, ондайдан қорықпау керек. Ондай кез болған кезде бір осы каскадерлікті тастап, басқа салаға кетсем бе деген бір ой болды ма? Жоқ, ешқашан болған жоқ. Өйткені бұл профессия өте ұнайды. Артымнан көп бала келген соң, көп қыздар келген соң бұл енді өте ответственный жұмыс қой. Сондықтан ондайды ойлауға болмайды, өзімді ойламаймын ондайды. Өйткені алдыға шыққан соң артқа шегінуге болмайды. Ондай ой болған жоқ. Шәкірттеріңіз бар ма? Қазір шәкірт тәрбиелейсіз ба жалпы? Иә, әрине, жас балалар біз жылына бір-екі жігіт аламыз, или қыз, содарды дайындаймыз. Мысалы, мына карантин кезінде біз карантинге отырғанда өзіміздің базаға 3 адам отырдық. Сол кезде 2 жігіт, жас жігітті өзім үйретіп, трюктарға, аттармен төбелес, құлау, жану сондайға дұрыс істесін, трюктарды көрсетіп, бәрін соны үйреткен. Енді дайындыққа немесе тренировка деп айтуға бола ма? Қанша уақыт кетеді? Әртүрлі, ол да адамға байланысты. Қабілетіне байланысты? Қабілетіне байланысты, әрине, иә. Өйткені әртүрлі адам. Жылқыда солай. Мысалы, біз жылқыны дайындағанда білмейсің, қанша уақытын кетеді. 3 жыл ма, 2 жыл ма, 4 жыл ма. Каскадерлерге енді былай 4-5 жылда дайындаймыз. Өйткені бұда әртүрлі трюктар болады. Кейде машиндермен, кейде авария жасау керек, кейде құлау керек, кейде төбелесу керек. Оның бәрін үйретеміз, бірақ енді мына съемочный площадка келгенде бәрі басқаша. Енді мына қараңызшы, мысалы хореографтар, иә, би қимылдарын үйретеді. Оған да белгілі бір уақыт кетеді. Енді адам ғой, ол түсініп алады, иә, мысалы. Содан кейін спортшылар, мысалы, жаттығады, тренировка жасайды. Одан белгілі жаңағындай, мысалы, каскадерлер 4 жылдан кейін бір нәтиже көрсетіп жатады, иә. Ал енді атты
қалай сіздер тренировка жасатасыздар? Ол деген айтқанды, былайша айтқанда жануар ғой енді оны. Қайтып сөз ұқтырасыздар оған. Мысалы, біз енді фильмнің қалай түсірілетінін білеміз, ол жерде дубль деген нәрсе болады. Бір рет құлаған нәрсе дұрыс түспей қайтадан құлатуы мүмкін. Ол атты сонда қалай дайындайсыздар? Енді аттармен иә қиындау, өйткені енді жылқы болса ол өзі не айта алмайды, не айтқанды жөнді түсіне алмайды. Ол, мен ойлем, жылқы деген ол кішкентай бала сияқты. Ол да бір 5-6 жыл үйретеміз. Кейбір аттар тез үйренеді, түсінеді. Кейбір аттарға көп уақыт кетеді. Мысалы, бізде ана көшпенділерден істеп жүрген жылқылар болды. Одар енді біз 2 жылда тез дайындап алдық. Өйткені көшпенділер басталу керек болды, біз дайындадық. Кейбір аттар міне 6-7 жыл болады, әлі дайындаймыз. Мысалы, Россияда өз аттар бар, каскадерский. Біраз біздің аттар мықтылау екен одардан. Өйткені біз күнде тренировка жасаймыз. Мысалы, 7-сінде 7 күнде, 5 күн біз аттармен үйретеміз. Дұрыс құлауға, жатуға, мына оттан қорықпау керек, шапқанда дұрыс дистанция ұстау керек камерадан. Соның бәрін үйретеміз. Әрине ол көп жұмыс. Өткен жылы, мысалы, карантиннің алдында Грузияға барып келдік. Ол жерге английский картинада ағылшын бір үлкен картина болды. Ол кезде біз өз аттарымызды да бардық. Өйткені енді англичандар өздері біледі біздің аттарымыз қалай жұмыс істейді екенін. Мысалы, ол жерден ке барсақ, аттарды 2 ай дайындау керек. Ол минимальный срок, осы 2 ай, 3 ай дайындау керек, біз ускоренный процесс. Мысалы, біздің атты алып келдік, ертеңді жұмыс істей береді, құлай береді, біледі, тұр деген жеріне тұрады. Актерға берсек та дұрыс жұмысын істейді, ол әрбір аттар істей бермейді, өйткені шош бірдеме болып қалуы мүмкін. Үркіп, онда актер құлап қалуы мүмкін, актер құласа бітті, кинода бітеді. Сондықтан әрине жылқыға өте көп уақыт керек, оған дайындық керек, ол әрбір ат істей бермейді. Ақылды қодар, жануардар енді үйретсін, сол үйреніп жақсы істейтін болады. Ол енді спорт аттар мысалы шаба береді, біледі шабу керек екен. Біздің аттар стенді жару керек, үйге кіру керек, лифтпен көтерілу керек, лестницамен түсу керек, сондай неше түрлі нелер болады. Заданиелер болады, соны бәрін істеу керек жылқы. Сондықтан көп дайындыққа көп уақыт кетеді. Көп па қазір топта ат көп па? Бізде қазір 33 бас жылқы бар. Соның барлығын дайындайсыздар, иә? Әрине. Аға, енді қараңызшы, Арнольд Шварценеггер дейміз, иә? Чак Норрис дейміз, тағы да басқа көптеген әлемдік кино әлемінде өзіндік қолтаңбасы бар белгілі режиссерлармен, иә, жұмыс істейсіздер, иә? Енді ол біз үшін мақтаныш. Өйткені сондай әлемдік кино картинада қазақтың азаматтары жұмыс істеп жүргені және де ол жерде сіздердің қолтаңбаларыңыз қалып жүргені біз үшін шынымен ақ мақтаныш, мақтанамыз. Ал сіз үшін? Ондайды ойлаған жоқмын өзімді. Құрғанда жұмыс істеп, алдыға ұмтылып жүре бергенмін ғой. Ең бірінші дисциплина, екінші енді физически мықтылығың керек. Еңбек үшін көп еңбек. Үлкен еңбек қой. Қазақстандық каскадерлық мектепті сіз өзіңіз бірінші баспалдағынан бастап қалап келе жатырсыз, иә? Күш жігерді, қайратты қайдан аласыз? Енді ол үшін де шабыт керек шығар, иә? Иә, әрине. Енді өзіңді қалай істедің, мына результатқа қарайсың ғой. Мысалы, мына Universal-мен істедік, Millennium Film-мен істедік, енді Disney-мен істеу керекпіз, алдыға жүргізбіз, осылай енді жете алмайтын жер жоқ қой. Адамның ойы жеткен жерге аяғы да қолы да жетеді дейсіз ғой. Ал жаңағы шетелдік кино режиссерлардан, жалпы әлемдік кино картиналарға түсу үшін оларға ұсыныс қалай келеді сіздерге? Енді қазір Номадты бәрі біледі. Алғыш бізді шақырған мына Сергей Владимирович Бодров, көшпенділерде жұмыс істеп жүргенде мен өзім дублерда болдым, руководительда болдым, каскадерда болдым, киімді тез-тез ауыстырып, мында жүгірем, мында жүгірем. Сол кезде Сергей Владимирович Бодров мені көрді, айтты, мен Монголдың кино түсіргіл жатырым, мына көшпенділерден кейін. Ол 2004 жылы болған. Соған бастан үш трюк оқып келесің бе дейді, мына трюктарын бәрін дайындап, сен енді кел.
көмекте сосын киноны жақсы түсіру керек деп сосын келістік. Монголды бітірге сон Питер Уир деген режиссер звандады. Ол Москва арқылы мен іздепті. Титрдан көріп, кім дублер болған, кім постановщик түрков болған, соны іздепті. Мен тауып, Дорога домой деген бір киноға түстік. Ол кезде Эд Харрис, Колин Фаррелл, уже Голливудтың мақсы актерлерімен, жұлдыздарымен. Болгария түсірдік, артынан Мароккоға барып түстік. Ол кезде мен ұлым да түсті. Ана кішкентай ұлым бірінші көшпендер түскен, сосын ұлыммен бірге сол Мароккоға алып кетіп, сол жақта түстік. Кино шығады, иә? Кино шыққаннан кейін, мысалы, режиссер белгілі, иә? Актер ол фильмге түскен, актерді да ел танып жатады. Ал каскадерларды көп адам тани бермейді. Жалпы, сіздердің еңбекті кім бағалайды? Бізде енді, иә, солай, уже шетелде де каскадерлерден көп айтады. Біз, мысалы, там неше түрлі кино түсіреді ғой, мына 47 ройында дублер, біз жұмыс істеген кезде дублер бар, кинорежиссер мысалы. Конан Варварда өзіміз көбін дублировать еттік. Әртүр кинода мысалы актерді батыр қылып істейтін каскадерлер. Иә, иә. Иә, сол шетелде де каскадерлер айтады, бізді мысалы титрда ақыры жазады. Қазір енді ол шешіліп жатыр ол жағы, мысалы қазір көбінесе мына Голливудтың фильмдарында титрында уже каскадерлер көтерілді. Өйткені бірінші жазатын режиссер, там оператор, сосын гример, костюмер и даже астынан свет, содан сол жерде каскадерлер түсіріп сайтын. Білмеймін неге екен, енді бізде де солай болатын қазір. Бірақ каскадерлер ең қауіпті жаңағы рөлді ойнайды. Иә, енді құлап, төбелесіп, жанып нетіп атқан жер біз каскадерлер. Оны кім бағалайды? Бағалағанда бізде... Еңбек қалай бағаланады сіздерде жалпы? Бізде енді бағалаған ол продюсердар бағалайды, қалай жұмыс істедім кино продюсердары. И сосын бізде бар Всемирная ассоциация каскадеров Америкада, Лос-Анджелеста. Мен өзім екі рет сол номинацияда болғам, лучший постановщик трюков мира деген. Өзім сол ассоциациядамын. Содар бағалайды, мысалы жұмысында, олар қай картинада жұмыс істедің, сол фильмді бәрін көреді, қандай трюк, қалай қойдың, қалай жасалды деп содар бағалайды. Аға, енді жалпы бұл каскадерлік өнер сіздің өміріңіздің бір егіз сыңары сияқты ғой. Бірақ бәрібір де сіздің өзіңіздің жеке өміріңіз бар. Енді соған тоқталайықшы, отбасыңыз туралы айтсаңыз, әйеліңіз кім, балаларыңыз кім? Олар түсіне ма жалпы сіздің саған? Енді одарда әйелім менімен циркте бірге, циркте кездескенбіз. Ол қыз тоже акробатиканы бастап, цирковое училище Алматыда істеген. Өзімен бірге жұмыс істейді. Қазір каскадер? Иә. Келін деген кинода дублер болды, Көшпенділерде дублер болды, мына Томириста дублер болды. Конан Варварда американский үлкен проект, американский актрисаның дублері болды. Өзі сол каскадер болып істейді әйелім. Үлкен ұлым да каскадер болып істейді. Ол мына Көшпенділерде бастаған, мына Марк Дакацистың ұлы болып ойнаған. Ол да қазір мен Индияда жұмыс істедік көп. Жаңа Зеландияға барып келдім, оланда бірге жұмыс істедік. Одан кейін ол барып Warrior деген, Воин деген сериалда американский жұмыс істеп болды Южный Африкада. И мына карантиннің алдында неден келді? Румыниядан келді. Сэмюэл Л. Джексонмен, ана голливудский актермен жұмыс істеді. Актер-каскадер болып. Сондықтан ол да осы жұмыста бірге әскерге жіберген, әскерден кейін өзі ойланып, әскерге дейін мен каскадер болғым келмейді, мен оқиым, мен басқа бірде емес істеймін деп ойланып жүрген. Әскерге барған соң Капчагайский десант штурмау бригадада болды. Жарты жылдан кейін мамасына звондап, папамен сөйлесесіз бе, мен папамен жұмыс істегім келеді, каскадер болғым келеді деп. Сосын Альфия келіп айттым, ұлыммен сөйлескісі келіп жұмыста. Соны барып сөйлестім, айттым, немене каскадер болайын деп бе? Иә дедім, мен ұқтым дедім, әскерде жүріп ұқтым. Каскадер болғым келеді, сіз жұмыс қалсаңыз істегім келеді деп. Айттым, жарайды, бір жыл срогым бар, бір жылдан көрем. Жақсы жұмыс істесең, коллективпен бірге жақсы жұмыс істеп, тренировканы жақсы істесең, онда аламын дедім. Бұл бір жыл дегеніңіз стажировка ма сонда? Иә, бір жыл бәрінде стажировка. Мысалы, бір 5-6 адам келді ме, бір жыл біз тексереміз, неше түрлі нагрузка береміз.
Одар зарплата тук жоқ, мысалы, біз конюшняға саламыз, тренировка жасаймыз, көреміз, спортивный дайындық алай, потом психологический нагрузка жасаймыз, өйткені біздің жұмыста өте көп психологический нагрузка болады. Мысалы, сен мына 10-шы этаждан құлау керексің, а режиссердар или оператордар дайын емес, айтады, тоқтандыр, тоқтандыр, бір 10 минут тоқтандыр там, или объектив ауыстырамыз, или тағы бірде істейміз, ол кезде адам дайындалғанда бізде айтады, жанып кетеді. Дайындық тұрады, дайын, міне қасы секірем дейді. Сосын ол кезде тоқтатық болғанда адам басқаша өзгөретті, сосын артынан жөнді түрік жасалмай мүмкін. Басылып қалама сонда ішкі дайындығы? Иә, жанып кетеді дейді, бізде айтады перегорайтын, жанып кетеді, ішіндегі бәрі оты жанып кетеді де, сөніп қалады, и адам мүмкін істей алмай ол травма болады. Сондайға дайын болу керекпіз. Біз сонда психологический нагрузка дей жасаймыз. Сол бір жылдың ішінде белгілі болады. Ана жігіт каскадер бола ала ма, бола алмай ма. Сосын мысалы бізге каскадердер көбі келген, каскадер болам деп келген балалар біздің жетістікті көреді. О, мен сразу Голливудқа шығам, мен мынаны шақша алам деп келеді ғой. Ондай жоқ. Өйткені бұл енді қиын жұмыс. Кейде ақшасыз отырамыз. Жарты жыл кейде съемка болмай қалады. Өйткені каскадер көп. Бірақ негізі табыс бар ма? Табыс бар. Табыс болғанда бізде мына шетелде. Маусымдық, иә? Иә, шетелде көрінесіз табамыз. Өйткені мына жақта енді ондай табыс жоқ, ондай ақша да жоқ. Өйткені енді Қазақстанда өздеріңіз білесіз, адам аз, кинотеатрға баратын адам аз, сондықтан көп кино ақша бөлінбейді киноға. Енді бөлінгені енді көп те жұмыс кетеді. Костюмер, костюм, реквизит ондайдағы кетеді. Мысалы көп айтады, о, мынандай ақша бөлінді, сендер каскадердер, мынандай ақша алдыңдар. Ондай жоқ, өйткені енді затраттар көп қой кинода. Былай қарап отырсаңыз, бір жарым сағат көрсететін кино түсірілімі, жұмысы бәрі бір жыл. Сол бір жылда бәрін ақша төлену керек, бәрін ету керек, сондықтан көп ақша кетеді. Балаңыз сонымен кірді? Балам, иә, үлкен ұлым жұмыс істеп жүр. Одан кейін қызым бар, 14 жаста, ол кандидат мастера спорта, художественная гимнастикада. Оғыз әлі ойланып жүр. Мастер спорта ал, одан кейін мастер спорта болға сон, көреміз дедім. Оғыз білмеймін, істейміз, істемейміз. Бірақ енді оның да бәрібір ынтасы бар, иә? Иә, ол ойланып жүр әлі, білмейді. Енді жалпы каскадерлардың өмірі қауіпке толы ғой. Енді олар сақтандырыла ма? Бізде ондай практика жоқ Қазақстанда. Мысалы, біз өзіміз оплатаны алсақ Қазақстанда, мысалы, 10%-ын сондай неге қойып қоямыз. Біреу енді жарақаттанып бірдеңе болса, біз сол 10%-ты жинап сол кісіге береміз, жігітке немесе қызға. Ресейде, шетелде страховка істейді. Мысалы, аэропорттан келдім, мына Голливуд, Болливудтың киносында, европейский кинода аэропорттан, самолеттан түстін, тосып алады, мынандай пакет береді, ішінде бәрі бар. Со қағаз страховкасы бар, машинаның кілті бар, сосын не істеуге болады, не закон дейді ғой, мынандай кішкентай заңы. Ережесі. Иә, сондай, мына қалада не істеуге болады, не істеуге болмайды, соның бәрі жазылып тұрады. Сол пакет саған береді, әрбір каскадерға соны аласың. Телефон ішінде бәрі жазылып тұр, қай кімге звондауға болады, мысалы, бірдеңе болып қалса, қандай службаға звондау керексің, продюсердің ассистентіне ма. Солай, Ресейде, мысалы, қазір біз жұмыс істегенде, онда да солай, біз келдік, бізде страховка бар. Балалармен викингта, мысалы, біздің екі бала аяғын сындырды, сол кезде сол страховка бәрін, операциясына бәрін сол жасады. Тегін жасап берді? Тегін жасап берді, иә. Конан барда да бізде біз бір бала жарақаттанғанда онда тоже сразу 5000 доллар берді и операцияның бәрін жасады. Өйткені 5000 доллар одар санайды 2-3 ай жұмыс істей алмайды каскадер, соны еңбек ақысы сияқты есептелінеді. Иә, иә, иә. Бізде ондай жоқ. Жалпы өмірде бір өкінген кезіңіз болды ма? Жоқ, уақыт болған жоқ өкінетін. Білмеймін, уақыт жоқ, уақыт болған жоқ ондайды ойлап, ондайды болған жоқ. Ал қатты қиналған кезіңіз болды ма? Иә, әрине қиналып, өмірдің бәрі сол ғой. Мысалы, бір жолды басып, үлкен жолды басып, бірдеме істеп жатсаң қиналасың. Әдімге дейін қиналасың, өйткені енді әрбір кинодар бар, мысалы, балаларың өсіп келеді. Менде тағы бір ұлым бар, тағы бір қызым бар, төрт бала бар. Кейде
съемка кетесің мысалы шетелге жарты жылға, одарды көрмейсің. Келгенде кейбір уже өсіп жүгіріп жүреді, кейбір школға барып атады. Сол қиындығы. Сосын енді қиындығы бір жағынан мына киноға барасың, шетелге ма, осы жақта ма, балалар жарақатынан қала ма деп соны көп ойлайсың. Жылдан жылға каскадерлер көбейіп барады біріміз тобымызда, ол арқылы ше трюктар көбейіп барады, қиын-қиын, оны әрбір кинода көрсету керексің, жаңа трюк жасау керексің, соның бәрін ойлайсың, әрине, қиын. Ол мынандай емес, енді жұмыс істеп, мың жер жұмыс істедім, мың жер жұмыс істедім, бәрі жақсы деп айтуға болмайды. Әйеліңіз бір кездері айтқан жоқ па? Ай, қоя тұршы бол досыңды деп. Бір рез болған Ирландияда жұмыс істеп жатқан Натали Портман, Джеймс Франко, солармен актер каскадер болып. Сол кезде Джеймс Франко мен соғады да, мойыма нені жіпті байлайды да, каретаның астына лақтырады. Сол кезде төрт ат шегілген карета. Соны астынан айланып барып, мені еще былай жіппен байланып қаламын неге карета. Сол кезде мен аудар жерді не қатты жарақаттанып. Мына жердің бәрі бұчыт болып былай ісіп, 16 шов жасап басыма, сотрясение болып, қолым бәрі жырылып, қан сүйекке дейін. Ол кезде как раз ол үлкен қызымен неге келген мағам. Сол жаққа Ирландияға өткені 3 ай болған жоқ мүйді, сол жаққа ұшып келген. Соны көргенде жылап айтты, болды, қойсаңшы осыны, сен өзің руководитель болып жүрсің, жастар істейсің. Мына каскадер соңында тысташы не керек, міне жарық қатқан ертең не болады деп ондай сөзді естігем әйелімнен. Бірақ айттым енді бұл өз мен өмірім, бұдан енді тыстап кете алмаймын болды. Бұл мамандығыңызға деген махаббат па? Ойлаймын иә деп. Жалпы сіз үшін өмірдің құны неде? Немен бағалайсыз өмірді? Өзі жұмысымен. Өзі не осы өмірде жасадың, не қалтырдың, еткені дүниеге еткенде адамнан атығаны қалады ғой. Басқа түк қалмайды. Сен байлығынды қалтыр алмайсың, түгінді қалтыр алмайсың, атынан басқа. Содан ойлем, сол ен байы осы сен атын. И не істедің? Өзі өмірде не істедің, не қалтырдың өз артынан. Енді өмірлік қағидаңызды білсем? Өмірлік ұстанымыңызды? Шындықпен жүру керек, қолын таза болу керек. Дисциплина, әрине, менің өмір бойымда дисциплина бұл ең бірінші. Үйде де, жұмыста да дисциплина болу керек. Ал енді отбасыларыңызда ортақ бір қағида бар ма? Мен көп үйде бола бермеймін. Мен әйелім еркекімді жұмысын істей береді, әйелім жұмысын істей береді. Мен келгенде көмектесем, тамақты да істеймін кейде. Балалармен де қалам, кейде әйелім сүйемкаға кетсе бір екі-үш күнге балаларды жуындырып, школына садигіне апарып, ондай бөлім бізде жоқ. Мысалы, енді білмеймін, кейбірдері мынаған араласпа, мынаны істеме, мынаны істей дейді, бізде ондай жоқ. Өйткені бір күні мен бармын үйде, жоқпын ба, әйелім істей береді, ол жоқ болса мен істей беремін, бөлмейміз. Бір-бірлеріңізді толықтырып тұрасыздар, иә? Әрине. Жалпы қанша тіл білесіз? Ұшақ тіл, қазақша, орысша, ағылшын. Бірақ өзім орысша школды бітірген. Қазір, енді балаларым бәрін қазақшаға беріп атырмын. Бірінші класс, екінші жылым бірінші классқа барып атыр, қазақша школға беріп атырмын. Арманыңыз? Бізде бір награда бар, всемирная награда, Таурус деген. Сол мен арманым. Таурусты алсақ деп атырмын, еткені біздің тобымыз көп жұмыс істеді, көп трюк көрсетті, неше түрлі жағдайдан өтті, қиындықтан өтті, сол Таурусты алсақ деп атырмыз, сол менің арманым. Арманыңызға жетіңіз, себебі сіздің ол арманыңыз бүкіл қазақты әлемге танытатын арман. Иә, еткені Таурусты алсақ, еткені мына совет, совет үкіметі, бұрынғы совет үкіметі мына нелерінен әлі ешкім алған жоқ Таурусты. ТМД елдерінің арасынан дейсіз ғой? Иә, әлі Таурус ешкім алған жоқ каскадерлерін. Біз қазір номинацияда тұрмыз, келесі жылға нет қойды, енді Оскар сияқты келесі жылға қалдырды.
Енді Құдай қалса, сол табысты алсақ, біз бірінші боламыз. Енді Қазақстан бірінші деп саналады. Енді көреміз. Әумин аға, сол күнге жетейік, сол шүйінші хабарды бұйыртса бөлісіп отыруға жасын. Аман болыңыз әрдайым. Өйткені каскадерлік деген жай ғана мамандық емес, ол өте қауіпті мамандық, біз оны жақсы білеміз. Әсіресе мына сіздердің жүрген салаларыңызда экшн жанры деп айтып жатамыз ғой. Сондықтан аман болыңыз әрдайым, еңбегіңіз жана берсін. Әумин, рахмет. Рахмет сізге. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауыша мамандықта жүздесейік. Жайдарбек Күнғожинов, каскадер, актер. 1969 жылы 6 тамызда Шығыс Қазақстан облысында дүниеге келген. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері. Қазақстан кинематографистер одағының және каскадер қауымдастығының мүшесі. Намат Станс халықаралық кәсіби каскадерлер тобының негізін қалаушы және жетекшісі. Хайтс Интернационал халықаралық каскадер режиссерлер тобының мүшесі. Марапаттары: Қазақстан Республикасы кинематографистер одағының үздік каскадер сыйлығының иегері, Таурус дүниежүзілік каскадерлік академиясының үміткері, Халықаралық жекпе-жек өнер академиясының құрмет медалінің иегері, Тамирис фильміндегі трюктер үшін Оскар сыйлығын алды.